Ассалаумағалейкум достар. Иә, сіздермен бірге достар, мен айтып кеткім келіп тұр. Видео бастамай өтіп достар, мына Нури Героев деген достар, осы баланы ұсынғым келіп отыр достар. Егер осы бала достар сіздерге керек болып жатса, вот достар, қараңдар, дизайнер достар, бұл дизайнер өте жақсы деп шапка, ава, превью бәрін жасап береді достар. Иә, көріп тұрғаныңыздай мен достар бүгін жаңадан авадан шапка істеп қойдым. Мен істеген жоқпын, осы бала істеп берді достар. Иә, менің дизайнерім. Егер осы дизайнерге хабарласып сөйлескіңіз келсе, осы дизайнердің ссылкасы астында тұрады, мен видеомның астында. Кешірім сұраймын, айта алмай жатқаныма достар. Бәрі ақша достар, 80 теңге достар, өте аз достар, бағасы өте аз, тез үлгеріп алып алыңдар достар. Көбейбей, ама, ама, давайте жігіттер. Closed doors, I'm a fool for your love. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен әрине достар Қазақ Бро. Я достар, көп-көп рахмет, көп мынандай активтерге. Ал достар, кешегі видеоға сіздер білесіздер ме қанша видео, қанша лайк етті достар, көп-көп рахмет, 91 лайк депсіздер. Я достар, біздер бүгін видеоға көшсек, біздер бүгін достар көріп тұрғандарыңыздай, достар, я бүгін біздер топ 5 ютуберлер жайлы достар айтатын боламын. Ал досым, видеоны әшейін көрмей, қолыңа пішене және шайды алып отыруыңды сұраймын достар. Иә достар, біздер көріп тұрғандарыңыздай қазір ютуберлер, топ 5 ютуберлердің бәрін айтып шығатын боламын. Ал достар, біз онда видеомызды бастайық. Ой, қайтадан шайып кеттім достар, кешірім сұраймын, иә. Достар, бұның бәрі өтірік, просто әшейін ойнап жатырмын. Иә достар, онда біздер топ 5 ютуберден бастайық. Бізде достар 5-ші орында тұрған бұл әрине достар Казгеймер. Иә достар, Казгеймерді кім танымайды достар? Танитындар көп шығар, білемін, бірақ достар подписчигі аз екенін білемін достар. Казгеймер достар, ода баяғыдан бері достар көп подписчигі болды достар, я 100-ден астам оның каналын достар, білмеймін неге үшін жауып тастаған, я. Я достар, енді біздер көріп тұрғандарыңыздай Казгеймер жайлы не айтсақ болады, я. Казгеймердің аты Әділ болады, я, жігіттер. Әділ танитын шығарсыздар, я. Білмеймін достар, примерно жас достар, 18-де или 17-де достар. Ал тумасын білмеймін, қаяқта тумасын достар, я. Я достар, онда біз достар топ 4-ші орынға кеттік. Ал достар, біздер топ 4-ші орынға келсек, біздер достар топ 4-те әрине достар біліп тұрғандарыңыздай Адайс тұр. Адайс достар, бәрі таниды деген ойдамын. Достар, жазбай қойыңдар, Адайс неге 4-ші орынға қойдың деп жазбай қойыңдар. Өйткені достар, мен өзім достар сол орын ұнады, Адайске қоятын сол орын сол болды достар, иә. Егер бауырым Адайс көріп отырсам, кешір, родной, иә ма. Білмеймін, придется сені қоюға. Я достар, Адайс туралы не айтсақ болады достар? Адайс ол өте мықты стример, мықты ютубер, достар, мықты геймерші ғой достар. Короче достар, осы бала достар, Адайстың жестко хайлайттары, жестко видеолары достар, топ қой. Достар, дами бер бауырым. Достар, достар, кімге қайсы ютуберлер ұнаса достар, давайте барып тұрамыз, жазып кетейік. Енді видео қызық болады деген ойдамын, видео трендке шығады деген ойдамын. Ал достар, енді мен Адайс туралы не айтсам болады? Адайс достар, ол өте қызық. Не подписчиктердің көңілін көтеріп достар, күшті қылып достар видео түсіреді. Я біліп тұрғандарыңыздай достар, Адайс қазір достар примерно 200 мыңнан астам подписчигі бар достар. Адайс бізге айтты, неге сен Адайс өз сөзінде тұрды, мен 200 мыңға или 200 мыңнан астам подписчикке жетсем өз түрінде көрсетемін. Ал бірақ достар уже подписчигі 300 мыңға кетіп қалды достар, подписчигі 300 мыңға кетіп қалды. Ойлаңдаршы достар, әлі достар түрінде көрсеткен жоқ, түрінде достар бірде бір достар түрін көрсеткен жоқ, біліп тұрсыздар. Ал достар, Адайс жайлы білген шығарсыздар достар. Енді мен сіздерге айтып кетейін. Біз достар 3-ші орынға келсек, енді 3-ші орын достар жестко ойнатып, оны бәрі таниды достар, иә. 3-ші орында достар біздер қазақша ютуб достар, қазақша ютуб маған өте қатты ұнайды. Менің топ ютубершім сол ғой достар, иә. Бірақ басқа ютуберлер де ренжіп қалмасын деген достар, бәрін бірдей қылып істеп отырмын достар, иә. Қазақша достар біліп тұрғандарыңыздай, кім білмейді, кім біледі достар, оның екі аяғы жоқ, білеміз достар, иә. Мазақтаудың қажеті де жоқ достар. Кейбіреулер бар, оның екі аяғы бар дейді, кейбіреулер екі аяғы жоқ дейді. Сонда сонда достар айтады, білмеймін не үшін, достар, иә. Достар, Алла шипа беруін тілеймін, достар. Енді біздер көріп тұрғандарыңыздай, біздер, достар, бүгін қазақша туралы не айтсақ болады, достар? Қазақша, достар, оның аты, достар, Азамат болады, достар, өте топ ютуберші, достар. Ол да маған өте қатты ұнайды, достар, иә. Оның алдында каналын, достар, біреу взломать етіп алған, ақшасын бәрін тартып алған, достар, соны бәрін қайтарды, достар. Егер соған тауып алсам, достар, жазасын беремін деді, достар, достар, қазақша айтып тастады. Мен, достар, сөйлей алмайтын, тез сөйлегеннен. Сосын, достар, осы жақында бізде Казгеймердің, достар, қазақшада, достар, турнир болған, достар, КВ шыққан, достар, екеуі, қазақтармен, эспортта, достар, шыққан. Достар, білмеймін, әйтеуір білмеймін, ангел дей ма, бангел дей ма, достар, тартып алған дей ма, бір нәрсе дей ма, короче, кіргізген дей ма. Сондай, достар, әйтеуір, достар, ұтылып қалды деген соң, достар, екеуі боқтап кетті, достар. Достар, Казгеймердің видеосын көрдім, боқтаған, жазып кетті. Мынандай қол қойдым деген, достар, сондай білесіздер өздеріңіз. Достар, өте, білесіздер, қиын болып жатқан, достар, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай. Достар, көп сөйлемей ақ қояйын, достар, біз онда топ екіге кеттік. Ал, достар, бізде топ екінші орында тұрған, достар, білетін шығарсыздар, ол ретте бізбен жасты, достар, менімен жасты бала, достар, ол Ероха, достар. Ероха деген, ол баяғы, достар, ол, жақында, уже жақында емес, баяғы, достар, ол, өзін, блогер ғой, сол өзін түсірген, сондай сондай, достар, білесіздер. Достар, енді білмеймін мен, Ероха лайықты ма екінші орынға, лайықты емес па, кім, қайсысы лайықты, достар, бәріңіз комментарий жазып кетейік. Достар, білмеймін, Ероха нешінші жылғы, бірақ екі мың бесі ау дейді, достар, ол он үште или, достар, он төртте, білмеймін, достар. Достар, енді көріп тұрғандарыңыздай, Адайс, ойбай, кешірім сұраймын. Ероха, достар, дауысы күшті, достар. Музыкасы, достар, өте бес аспап қызы, достар, жестко айтады, достар, білесіздер, тыңдайсыздар каналынан, достар. Алдында, достар, Шелзи соған пранк істеген. Достар, онда біз, достар, топ бірінші орынға кеттік. Оны әрине біліп тұрған шығарсыздар кім екенін. Топ бірінші орынға кеттік. Ал, достар, енді бұны ешкім білмесе білмеймін, достар. Достар, енді бізде бірінші орында тұрған, әрине, достар, айтқым келіп отқан жоқ та. Ал, достар, айта салайыншы, бірінші орында бізде тұрған Шелзи, достар. Шелзи, достар, бәрі таниды деген ойдамын. Достар, Шелзи деген жесткий ютубер, о, дауысы деген соска ғой, соска. Дауысы деген бомбочка ғой, дауысы деген, достар, 36 ғой. Иә, достар, көріп тұрғандарыңыздай, енді Шелзи туралы не айтсақ болады, достар? Мен бірақ Шелзи туралы ондай көп білмеймін. Осы, достар, Шелзи туралы мен де араласам, Дискордына күнде сөйлесеміз, анда санда, достар, иә, қосады әйтеуір, Дискордына сөйлесіп тұрамыз, достар. Қал жағдайын сұрап дегенде, достар, Шелзиде қазір примерно екі жүз мың подписчикке шамалы қалды жетуге, достар, иә. Өте, достар, Адайстың арқасында дамып кетті, достар, Шелзи. Ол, достар, бұрында Майнкрафт туралы түсірген, білетін шығарсыздар, одан актив болмай Free Fire'ға көшті, достар. Free Fire, достар, өте қызық болып кетті, достар. Осы дамыған, достар, екі мың он жетінші Free Fire шығып, жақында обновление келе жатыр, достар, жестко қылайын деп тұр Free Fire, достар. Достар, енді сол Шелзи туралы ондай көп нәрсе айтқым келіп тұрған жоқ, достар, біліп тұрсыздар, топ бірінші орында кім тұрғанын, иә. Достар, егер, достар, осындай видео тағы шығар десеңдер, достар, бірақ топ 5 қазақ қыздары, достар, шығаратын боламын ютуберлерге, достар. Ал, достар, онда біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Көп-көп рахмет, мынандай активтерге, достар, сіздерге алғысым шексіз, подписчик, достар, көп-көп рахмет. Алдыңғы стримге де, кешегі видеоға, достар. Ал, достар, онда ше осы видео трендке шықса, достар, мен сіздерге бартырға наоборот айтамын. Ал, достар, біз видеомызды бітіруге аз қалды, аяқтаймыз, достар. Қош көрдік, достар, иә. Көп-көп рахмет, достар. Ал, пока-пока, чао. Ал, достар, көп-көп рахмет осындай контенттерге. Осымен, достар, біздің видео бітеді. Иә, біліп тұрсаңдар. Ал, пока-пока, чао, достар. Пока-пока, чао. Кешіріңдер. Ауырып қалып едім. Кешірім сұраймын, достар. Ал, кеттік. 200, 300, 400, 500, 600, 800, 900, 1000, 2000 лайк, достар, кеттік.